1973 жылы Мотороланың қызметкері Мартин Купер тұңғыш рет ұялы телефонмен қоңырау шалды. Содан бастап қонау әлем бір бүйіріне аунап түсті. Техникалық прогрестің одан кейінгі жылдамдығын бәріміз білеміз. Қазір барлық жаңа өндірілген телефондарды ақылды деп атауға көштік. Ұялы телефонның пайда болуы адамзат баласының соңғы жарты ғасырда жеткен керемет жетістігінің бірі. Басқа ешқандай өнертабыс біздің тұрмысымызға дәл осы телефон сияқты әсер еткен жоқ. Ассалаумағалейкум көрермен, бұл Қазаққа керек жүзге асып, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін телефон саудасы жайында әңгімелейтін боламыз. Ұялы телефон алғаш пайда болған жылдары оны сатып алуға және сатуға тек жолын тапқандардың қолы жететін. Ал қазір бұл еркін сауда. Ұялы телефон өндірісінің бар назары қазір Қытай нарығында. 2016 жылдың қорытындысы бойынша әлемдік ұялы телефон өндірісінің қатарына көршілес елдің 7 түрлі жаңалығы еркін енді. Бұл өз кезегінде біздің елдегі телефон саудасымен айналысатындарға пайдасын әкелетіні сөзсіз. Адам ойланады ғой енді. Ақша жоқ, жұмыс жоқ. Бірақ біреуге барып жұмыс істеген келмейді. Шынын айту керек, өйткені адам өз еркіндікке үйреніп алған адам ол жұмыс істегісі келмейді, біреуге барып тәуелді болған келмейді. Былай ойландық, былай ойландық, сонымен интернетте оқыдық, көрдік, сол курста оқып, сол курста жазушылар қасымда осындай бір телефонмен айналысатын бір жігіт болды мен тоже. Бірақ енді айналысып жүрген жігіт, бірақ ары қарай енді дамытқысы келіп сол жігітпен екеуміз бірге оқып қатарласып, сонымен Арсланбек деген менің қазір партнерім бар, осы екеуміз бірге істейміз, сол екеуміз сонымен содан алып сатайық деп сөйтіп сол жерден басталдық енді. Нұрболған қандай кәсіп бастарын білмей көп жүрген жанның бірі. Ал ұялы телефон саудасын қыздырудың табысты кәсіп екенін ол бірден түсінген. Кім Билл Гейтстің айтады ғой, 21-ші ғасырда ғаламторда жоқ бизнес, ол уже бизнес емес дейді. Ол құлдырауға келетін бизнес. Сол мен қазіргі заманда мен бәрін айтамын. Бір нәрсе ашасың ба, бір нәрсе істейсің ба, ең бірінші сен оқы, өз өзіңе инвестиция ғой, білімге инвестиция ғой. Ол университетке бар оқу емес, ол бір нәрсе білім оқу емес, ол жаңағы 4 жыл 5 жыл. Ол ғаламторда қалай реклама жарнама жасауды үйрену керек. Ол жарнама жасау ең кереметі, мысалы сіз мынандай магазинде отырсаңыз, мына жерде адам көп жүрмейді. Сіз көп болса енді керемет магазинде отырсаңыз, даже енді сұмдықтар болудың өзінде сіз күніне бір енді 500 адам өттіңіз. Ал сіз ғаламторда сіз 10 000, 20 000 адамға жаңағыдай спокойно реклама жасай аласыз. Ғаламтордың ерекшелігі сонда. Иә, электроника дүкендерінің қожайындарының бәрінің айтатыны біреу. Тауардың негізгі бөлігі ғаламтордағы жарнама арқылы саудаланады дейді олар. Демек, сіз де ғаламтор жарнамасын жақсы меңгеруіңіз керек. Тіпті керек десеңіз, қазір әлеуметтік желідегі жарнаманы үйрететін арнайы оқулар бар. Сосын, ұялы телефон саудасындағы ең басты қағида халыққа не керек екенін білу. Ең бастысы арзан және халыққа ең керекті смартфондарды таңдай білу, сапасын көре білу. Әйтпесе, Қытайдың тауары деген сөзден бүкіл әлемнің қорқатыны да рас. Lenovo, Xiaomi, Passport, Alcatel, Huawei және Colpad. Осы аталған 7 марканың саудасы қазір әлем бойынша қызып тұр. Біз соның біздің елде таралған екеуін ғана алайық. Xiaomi және Meizu. Xiaomi-дің Redmi 4 маркасының Қытай нарығындағы орташа бағасы 40 000 теңге. Ал Meizu-дың M3 Note маркасы да орта есеппен 40 000 теңге тұрады. Енді дұрыс жолын тапсаңыз, тасымалдаудың және саудалаудың тетігін дұрыс білсеңіз, сіз бұл телефондарды Қазақстанда мына бағаға сата аласыз. Xiaomi-дің жоғарыда келтірілген түрін Қазақстандағы дүкендер 50 000 мен 70 000 арасында саудалайды. Meizu да дәл осылай. Демек, әр ұялы телефоннан 10 000 теңге мен 20 000 теңгенің арасында пайда көруге болады. Демек, сіздің табысыңыз күн санап та, ай санап та артуы тиіс. Айтқанға оңай әрине, бірақ бұл кәсіптің астарында нарықты мықты білетін, жарнаманы тиісінше игерген, кері шегінбейтін тәуекелшіл адам тұруы керек. Ең бірінші кішкентайдан бастау керек. Закон малого начала дейді ғой. Әр нәрсені кішкентай нәрседен бастау керек. Көшеде жүріп сатасың ба, ол бар жаққа барып анау Қытаймен договор жасаудың да керек, ол үшін ана басқа елге барудың да керек. Осы Алматыда жетеді, отыр магазин жүргізе алмай кел, сен бар да мысалы соның товарын алып сатып көр, просто қалай өтеді, қандай әр нәрсенің өзінің ішінде нелер болғандай қиындықтар болады, ол қиындықты адам өту керек. Қазір ұялы телефондар әлемінің өз тарихы бар. Әлемде ең табысты телефон Nokia. 2003 жылы шыққан сәттен бастап 250 миллион құрылғы сатылды.
Бұл ұялы телефондар ішінде ғана емес, жалпы электронды гаджеттер арасында да рекорд саналады. Қазіргі таңда бұл модель өндірілмейді. Есесіне бірінен бірі асып түсетін бәсекелескен смартфондар саудасы қызып тұр. Және осы бағытта жұмыс істейтін қызметкерлердің саны да күн сайын көбейіп жатыр. Келген соң телефондардың атын айтқан сайын маған бұл кісілер қытайша сөйлеп тұрған сияқты көрінетін. Өзі қолымда ұстап жүрген телефондардың даже параметрларына көп мән бермейді екен, да, мен. Ана сандар айтқан сөздердің бәрі маған қиын сияқты, термин сияқты көрінетін басында. Содан каждый телефон жанына сұраймын да, жазып алам, қоямын, сөйтіп отырып жаттап алам. Одан кейін қызықты көрінетін болды бұл жұмыс маған. Қандай телефонды саудалап, қандай жылдам ақша табуға болатынын айттық. Жарнаманың маңызын өзіңіз де түсінген шығарсыз. Тек қана тәтті ұйқы мен алаңсыз күндерді ұмытып, еңбектену керек, дейді Нұрболған. Мына жерде болды. Осы жерде мен мысалы мен көріп, жігіттер келіп, мен қасымнан екі жігіт аштым ғой. 3 айда отырған жоқпын. Өйткені оларда жарнама болған жоқ, бұның ішінде олар ойлады, біз аштық. Е, оңай екен ғой, келем, ашам, товар әкеп қоям, өтеді. Ондай емес. Біріншіден сен көруің керек, қалай не істеу керек, бірінші тәсілін көріп, сосын барып бір деңгейге жетсең, енді ақша ол өзі келеді негізі. 650 мың теңгемен бастадым. Шын айту керек, 650 мың теңге ақша тауып алды екенбіз. Сонымен бастадым, мен шүкір енді қазір икума везініміз бар ғой. Уақыт тым жылдам. Кешегі смартфон ертең ақ сәннен қалады. Кешегі ақылды гаджеттен ертең ақ керемет бір құрылғы асып түседі. Ал сіз осы жылдам әлемдегі жаңалыққа қаншалықты ілесе аласыз? Жаңалықтан қалмауда бұл кәсіптің ең негізгі тетігі. Кімге не керек екенін біліп, әрқашан Google-ды зерттеп отыру керек, Яндекс, ол қиын түк те жоқ. Google экранда қазіргі ең последний не көп іздеді деп тауып аласыз, өзі шығарады, Алматыда шығарып, әр қаланы жеке-жеке шығарып беру керек дейді. Соны шығарған кезде сіз аласыз, сол товарды әкеліңіз. Әкелуде оңай ғой, заказ беріңіз, келеді. Бірақ мысалы жарнамаға кеткен ақша, ол шығынға есептеуге болмайды негізі. Бірақ енді ол да ақша кетеді оған. Бірақ сен оны инвестиция деп есептейсіз ғой. Бірақ сен маған айтады ғой, экономить на рекламе дейді, все равно, чтобы остановить часы дейді, чтобы экономить время дейді, айтады. Сол сияқты ақшаны жарнамадан ешқашан аяуға болмайды. Бізде жарнамаға көп кетеді негізі ақша. Бірақ бірақ енді соған қарай өзінің әрқашан результатын беріп отырады ғой. Сіздің табысыңыздың 20-30% табысын жалпы есептегенде 20-30% әрқашан жарнамаға кетеді. Түсінген адамға бұл нарықты зерттеу өте қиын емес. Тауар әкелу де қиын болмас. Қиыны кәсіпті жүргізу. Демек, бұл кәсіп тек сенің шеберлігіңе, сенің еңбекқорлығыңа байланысты табыс әкеледі. Және мына бір қасиетте әр кәсіпкердің бойтұмары болуы тиіс шығар. Мен әрқашан айтамын, негізі намыс керек. Сен қай жерің кеміңіз ол, мен анадан деген сияқты. Сосын намыс деген ол, сен бір нәрсені бастаған соң, ол намыс сені жібермейді артқа. Мысалы, біреудің чужой мнение де, мысалы, қызық емес деп айта аламын, кейде айтамын, маған біреудің ойы қызық емес, бірақ мен сыртынан күлгенін қаламаймын, сатынан. Маған әрқашан намыс санамын. Біреуді мен, бір нәрсе бастапты, соны жетілепті, ол не ол тастады деп. Сол сияқты әрқашан бастадың ба, сен жеткізуің керек. Үлкен намыс үлкен белестерге жетелейді. Бірақ бұндай кәсіптің алаяқтары да, жалған тауарлары да қатар жүреді. Соған орынбауға тырысу керек. Компаниялар, бір компания біз алдымызға сөз беріп, бәлен ойбай жігіттер осындай тауар, сұмдық телефондар бізде. Анау Гонконгтан алдырамыз, качествосы Алматы жоқ деп мысалы. Бірақ бізде ақша болған, сол бір 650 мың теңгені соларға беріп келді тауар. 20 күн күттік, ол бір 5 күндегі 20 күн күттік. Артық ақшамызда жоқ, әйтеуір бүйтіп күн көріп жүр, бүйтіп сол ақшаны оларға беріп қойды. 20 күнде келді товары. Келді, біз мәз болып оларды саттық. Ана келген товардың несі дейтін 70% бірақ бұл. Ондай болған жағдай мысалы. 70%. Аналарға қайтарып беріп, мен шын убытыққа кеттік, ақшамыз қанша айырылдық. Қалың қазақ кірпіш телефон деп атаған бір дәуірді смартфон деген термин алмастырды. Демек, жақын болашақтың не ұсынатынын да көп күте қоймайсыз. Ол телефон саудасы енді кемімейтінін білдірер. Бір анығы, ғаламтор жарнамасын мықты меңгергендер болашақтың белді кәсіпкеріне айналатыны ақиқат сияқты.
Ұялы телефонның біздің қоғамымыздың айырылмас бөлшегіне айналғаны соншалықты, кәрі құрлықтың кейбір елдерінде олардың атымен көшелер аталып, оларға декоративті мүсіндер орнатылып, тіпті қызықты есімдер беріліп жатыр. Әнеу бір жылы Бельгия деген мемлекетте телефонды алысқа лақтырудан халықаралық үлкен жарыс өткен болатын. Финляндиялық бір азамат өзінің смартфонын 110 метр жерге лақтырып, әлемдік рекорд жаңартқан болатын. Бұл әрине қазақтың ақылына сыймағанмен Европа үшін үлкен бір өнер шығар. Айтайын дегеніміз, телефон саудасы қазіргі 21-ші ғасырдың ең үлкен, ең табысты кәсібі. Жұмада жүздескенше ағайын.